шығару. Ендеше балалар, бұндай есептерді қалай шығаруға болады? Ең бірінші сол сұраққа жауап берейік. Бұндай есептердің ерекшелігі неде? Өзі тақырып айтып тұрғандай бізде химиялық реакция теңдеуі бойынша, не? Химиялық реакция теңдеуі бойынша есеп. Ендеше бізге міндетті түрде химиялық реакция теңдеуі болуы керек шарты. Ендеше бірінші есепке қарап көрейік. Бірінші есеп, иә. Демек бірінші реакция теңдеуін жазып аламыз. Нәтижесінде 10 грамм сутек түзілу үшін ендеше реакция теңдеуін жазғанда теңдіктің оң жағында сутек. Демек сутек түзілетін зат, иә? Сутек түзілу үшін дейді. Сумен әрекеттесетін кальцийдің. Так. Ендеше сумен не әрекеттесетін? Су плюс кальций әрекеттесетін. Сумен әрекеттесетін кальцийдің затын мөлшері дейді. Ендеше бізге кальцийдің затын мөлшерін сұрап тұр. Кальцийдің үстіне X моль деп қоямыз. Неге моль дейміз? Себебі зат мөлшерінің бірлігі моль, иә? Ендеше бізде реакцияны толық аяқтаймыз, аяқтаған жоқ. Сутегі ғана түзілмейді бұл жерде. Кальций OH екі түзеледі. Кальций тағы бір зат, кальций OH. Так. Қазір. Кальций OH2. Так, енді теңестіреміз. Бізде мына жерде екі сутегі, екі так, сутегінің саны 4-еу. Так, енді теңестік қой деймін. Жақсы. Енді ары қарай 10 грамм сутегі, сутегінің үстіне 10 грамм қоямыз. Жақсы. Балалар, ендеше біз мынадай есептерді шығарған кезде неге көңіл бөлу керек екенбіз? Ең бірінші реакцияны дұрыс жазып, және оны дұрыс теңестіре алу керек екенбіз, иә? Одан кейін берілгендеріне баса мән беру керекпіз. Мысалы, 10 грамм сутек деп тұр. 10 грамм сутек болған үшін сутектің үстіне 10 грамм қоямыз. Кальцийдің затын мөлшері деп тұр. Кальцийдің үстіне X моль қоямыз. Иә, ендеше мынадай мынау грамм берілген жағдайда, біз MR қоямыз. Сутегінің MR қанша? 1 көбейтілген 2 тең 2. Ал енді моль берілген жағдайда коэффициент қоямыз. Коэффициент дегеніміз алдында 1 бар деген сөз, иә? Кальцийдің алдында 1 жазылмайды ғой негізінде. Сол 1-ді қоямыз. Енді X-ті аламыз. X тең болады 1 көбейтілген 10 бөлеміз 1 көбейтілген 10 деп отырғанымыз мынау, иә, мысалы. Так, мына 1 мен пропорцияны білеміз ғой, иә, мына 10-ды көбейтеміз қарама-қарсындағы. 1 көбейтілген 10 бөлеміз мына x-тің қарама-қарсындағы бөлеміз. x-тің қарама-қарсында бізде 2 тұр, иә, осы 2-ге бөлеміз. Бөлеміз 2 тең 5. Енді мен бөлшін бірліктен жазып жатқан жоқпын, бірақ та сендер жазуларың керексіңдер. Негізі енді 11-ші сынып оқушылары үшін жарайды, түсінесіңдер ғой. Жазудың керегі жоқ шығар мүмкін, енді есепті түсініп тұрсаңдар. 5 моль. Себебі біз затын мөлшерді тауып жатырмыз, иә? Так, балалар, ендеше тағы бір екі есеп шығарып көрсетейін. Сосын бір қиын есептер шығарып көрсетейін, содан кейін жалпы ары қарай өздеріңе мүмкіндік беремін, иә? Екінші есепті көрейік. Массасы, а жоқ, жарайды. Үшінші есепті көрейік, иә? Үшінші есепті. Так, үшінші есепке қараймыз. 3,122 грамм глаубер тұзы дейді. Енді глаубер тұзы қалай жазылады, соны білу керекпіз. Глаубер тұзы бізде натрий 2SO4. Өткенде жаттауға берген болатынмын, иә, осы тұздардың қосылыстарын атауын. 10H2O. Бұл глаубер тұзы. Енді бұл ыдыраған кезде глаубер тұзы бөлінеді, натрий 2SO4 плюс 10H2O шығады. Так, реакция теңдеуі осылай. Ендеше 3,122 граммды глаубер тұзының үстіне қоямыз. 3,122 грамм. Енді алынатын сусыз натрий сульфатының массасы дейді. Массасы деп тұр. Сусыз натрий сульфат дегеніміз мынау. Құрамында су жоқ қой, енді шынымен де. Үстіне X не қоямыз? Массасы деп тұр, демек грамм. X, так, қазір. X грамм дейміз. Мынау да грамм. Енді балалар, жаңа айтқанымыз грамм болса MR қоямыз деп. Мынаның MR-і 142 есептеп көрсеңдер болады. Мынаның MR-і 322. Енді оны есептеп отыруға уақыт жоғалтпай қояйық. Так, ары қарай біз енді X-ті табамыз. Жаңағы айтқаным бойынша не істейтін едік? Қарама-қарсындағы
Mana 3/122-ni qarama arasındagi 142-ge köbeytemiz. Al, tak x teng boladi. Jaña 3/122-ni köbeytemiz 142-ge. Tak, bölemiz. Mana x-tin qarama arasındagi bölemiz. 322-ge bölemiz. Endişe balalar, biz mana 3/122 men 322-ge qisqaradi. Mınadan 1 qiladi mana jerde 0.1 chiqadi. Endi x teng bo'ladi 0.1 ga 142 ga bo'lsak 1/42 gram suvsiz natriy sulfati chiqadi. Demak, to'g'ri javob bizda 3-ga qaysi degan A javobi ekan. A javobi. Yaxshi. Endişe bular jalpı bu hesaplardan barlığı osu erijege tüsedi. Biz 50-ci hesapka deyin tura osu formula boyunca çıkaramız. Endi kölemde, kölemge bir hesap çıkarayık aytmak için kölem turalı aytılmay kaldı. Biz zaten mözerini aittik, massanı aittik, endi kölemge baylanıs hesapta kalay çıkaramız. Sonu kösetip keteyin. Mına jerde tak. 6-cı hesap bar ağay, kölemge baylanıs. 6-cı, jaqsı, ya. 6-cı hesapta körük, ya. Bılay deydi. 11-cı hesap kölemge. 11-cı hesap. Jaqsı, 6, 11. Bu hesaptardı körük, ya. Ya. Jaqsı, ballar endi. 8-ci körük ağay. Tüşünbedim. 8-ci hesapta da körük. Jaqsı, ha. Köremiz, bärini köremiz, ya. Jaqsı, mende jañağı mına jerge 8-ді алды мен көрейік, өйткені мына жерге жазуға ыңғайлы болып тұр. Так, 8-ді қараңдар. Көлемі 112 литр, көміртек 4 оксиді. СО2. Үстіне 112 литр қоямыз, 112 литр. Оксидін алуға қажетті ізбестастың массасы. Ендеше біз негізі СО2-ні соңынан жазу керек екенбіз. Ізбестас дегеніміз калций СО3. Осыны ыдырататын болсақ, калций О және СО2 шығады. Ендеше балалар, 112 литр көміртек 4 оксиді. Көміртек 4 оксидінің үстіне 112 литрді қоямыз. Енді ізбестастың массасы, ізбестас дегеніміз мынау. Осының массасы X грамм. Енді балалар, грамм болса мынаның MR 100 болады. 100-ді қоямыз. Енді литр болса, бағана айттым, 22.4 қойылады. Е, бағана кездеспеді ғой, бақшы. Литр болса 22.4 қойылады. Бұны біз бұрын оқығанбыз, иә. Енді ары қарай енді x табамыз. X тең болады 100 көбейтеміз 112 бөлеміз 22.4. Мына екеуі қысқарады. Мынау 1, мынау 5. X тең болады 500. Так, қайда кетіп қалдық? X тең болады 500. Сонымен дұрыс жауабы 500 грамм, иә. Дұрыс жауабы B болады. Жақсы, енді 11-ді көрейік. 11 так. Егер үлгермей жасаңдар, айтасыңдар ғой. Так. Мына жерге шығарайық 11-ді. Тұз қышқылына магнийді еріттік дейді. H хлор плюс магний тең магний хлор 2 плюс H2 теңестіреміз, мына жерге 2 қоямыз. Теңеседі. Енді 6 грамм магний. 6 грамм. Мынауымыз MR 24. Қанша көлем сутегі бөлінді дейді. X литр. 22.4 болады. Енді X тең болады. 6 көбейтеміз 22.4 бөлеміз 24. 6 мен 24 қысқарады. 1, 4. 4-ке бөлсек 5, 4, 20. 5.6 болады. Сонымен 8-ші есепте дұрыс жауабы 5.6 литр. Так. Енді балалар, мынау бізде барлығы не болып кетті? Мынау көлемінің алдында коэффициент жоқ, сондай жағдай болып отыр да. Мен басқа бір мынау көлемді тапқанда біраз қиындық туындататын бір есептерді көрсетіп көрейін. Так, ол үшін мына есепке қарайықшы. Так, мына жерде бір есеп болған. Так.
Жарайды, мына эсепти. Мына эсепти көрейікші, 31-ші эсепті. Бізде ауаның қандай көлемі деп тұр, мына жерде ауа болғанда қалай есеп шығаратынымызды айта кетейін. Бізде осы есепті көп сұрап жатады оқушылар, иә. Ендеше 31-ші есепке қараңдар. Көлемі 2 литр метанды жағу үшін дейді. Метан дегеніміз енді CH4, CH4 формуласы деп жазамыз. Оны жаққан кезде CO2 және H2O түзіледі. Ал теңестіретін болсақ, мына жерде 2 болады, мына жерде 2 болады. Енді 2 литр метан дейді. Метанның үстіне 2 литр қоямыз. 2 литр. Ауаның қандай көлемі? Енді мына жерде ауа көріп тұрған жоқпыз. Бірақ та біз ауа қайда екенін білеміз, иә? Ауа бізде оттек, ой, ауаның құрамында оттек бар екенін білеміз. Сол себепті ауаны оттекпен байланыстырамыз. Алдымен оттекті табамыз. X литр оттегі. Оттегінің үстіне X қоямыз. Енді 2 литр метан астына 22,4 қойылады литр болғаны үшін. Ал енді X литр. Мына жерде 2 көбейтілген 22,4 болады. Балалар, мына жерде ескеріп кетеміз. Не үшін 22,4-ке 2 көбейтілді? Себебі алдында оттектің коэффициенті 2 болып тұр, иә? Сол себепті енді әрі қарай X табамыз. X тең болады. Мына 2 көбейтіледі, 22,4 көбейтілген 2 48, 44,8 ғой. 2 көбейтеміз, 44,8 бөлеміз 22,4. 22,4. Мына мен ұқсайды, 1, 2. X тең болады, 4 литр O2. 4 литр оттегі шықты бізде. Бірақ та біз әлі ауаны тапқан жоқпыз. Ауаны енді табамыз, иә? Енді балалар, ауаны есептеп көрейік. Ауаны есептеу үшін мына нәрсеге көңіл бөлу керекпіз. Так. 100 литр ауада қанша литр оттегі бар? 100 литр ауада 21%, жарайды, 20 деп есептейік. 20% оттегі бар. Демек, 100 литр ауада 20 литр оттегі бар. Ендеше мына жердегі оттегіміз қанша болды бізде? Бізде 4 литр оттегі болды, иә? 4 литр оттегіде X литр ауа бар дейміз. Пропорцияны осылай құрамыз. Ауаның астына ауаны қоямыз, оттегінің астына оттегін қоямыз. Енді пропорцияны шешеміз. Так. X тең болады, мына 100-ді көбейтеміз 4-ке, бөлеміз 20-ға. Қысқартамыз. 1 5 тең 5 метр төлетеміз 20 литр. Так, сонымен 20 литр ауа. Енді жаңағы есебімізге қайта оралдамыз. Бізде дұрыс жауабы С жауабы. 20 литр болады. Так, егер ауа берілген жағдайда осылай есептейміз, иә? Так, балалар, енді біз ары қарай есебімізді жалғастыратын болсақ, бізде мынадай не туындайды. Так, менің бір сұрағым бар. Осы коэффициенттер әдісі дегенді химияда қолдануға бола ма? Оны қалай дұрыс қолдану керек дейді. Енді коэффициенттер әдісі деген бар, сосын тағы да жалпы мен мына жерде так барлығын бір ережеге салып отырмын, барлығын пропорция әдісіне салып отырмын. Негізі әртүрлі әдісті үйрете беруге болады, бірақ та жаңағы оқушылар ананы бір үйреніп мынаны бір үйренгенде ми ашып кетеді да жаңағы, содан кейін бір бірімен шатастыратын болады. Сол себепті бәріңе осы бір ережемен шығаруды ұсынамын. Енді менің де өзімдік жеке әдістерім бар, менің индекстік әдістер арқылы есеп шығару әдістерім бар. Ол туралы өзімді кітап жазғам. Ол кітапты бұйыртса алда көрсете жатармын. Оның өзі мына есептердің барлығын индекстік әдісті қолдануға болады, мен әдейі қолданбай отырмын. Себебі ол индекстік әдісті мен жаңадан бастап үйрететін болсам, сендер не болып кетті, біз мектепте басқаша үйреніп едік қой деп содан кейін сондай пікірлер туындайды да. Ал индекстік әдісті мен қашан таныстырамын? Мен мына есептерді мысалы шығара алмайтын жағдайда, қалай десем бар, бір қиын есептер болады ғой, сол кезде ғана индекстік әдісті пайдаланайын деп отырмын өзімнің әдісімде, иә. Кәдімгі әдіспен шығара пропорциямен шықпайтын есептер болады, сол кезде мен сол әдісті таныстырамын сендерге. Жақсы балалар, одан кейін тағы бір есеп көрсетемін. Мынадай өткенде тағы бір рет шығарғанбыз. Енді мына 43-ші есепке қараңдаршы. Мынадай есептерді қалай шығарамыз? Массасы 0,84 грамм болатын метал гидридіне, белгісіз металл да бұл жерде,
metal гидридне сумен әсер еткен метал H болады. Енді тотығу белгісіз элементтің тотығу дәрежесі 2 дейді. Тотығу дәрежесі болса метал H2 болады. Енді осы метал гидридіне, гидрид дегеніміз металдың сутегімен қосылуы, иә? Сумен әсер еткен дейді. H2 оны қосамыз, тең метал OH2 шығады. Метал OH2 және сутегі түзілген дейді. Так, мынаны так. Мен алдымен сутегін жазайыншы, ха, қазір 1 минут. Қайтадан жазайын, мына жерге сыймай жатыр екені. Жаңа нешінші есеп еді? Мен 40-шы есеп, 40-шы қайтадан шығарайық. Үстіне шығара бейін, ха. Метал H2 плюс H2O тең метал OH2 плюс H2. Енді 0,84 ол метал гидридінің массасы. Енді әрі қарай 896 миллилитр сутек бөлінді дейді. 896 миллилитр дегеніміз ол 896 миллилитр дегеніміз 1000-ға бөлетін болсақ 0,896 литр деген сөз. Демек литрге айналдырып аламыз, біз литрмен есептеп отырамыз. 0,896 деп қоямыз. Ал сутектің астына 22,4 қоямыз. Айтпақшы теңесіп тұр ма? Мына жерде 2 қояйық. 4 сутегі, 6 сутегі, мына жерде 2 2 4 5 6, иә? Теңесті. Айтпақшы мына жерде 2-ге көбейтер екенбіз. Себебі жаңа теңестірген кезде 2-ні ұмытқан болатынбыз. Теңестірмеген. Тең 44,8. Так, енді метал плюс H2-ның MR қанша? 2. Метал плюс 2 деп осылай құрамыз. Енді балалар, ары қарай біз не істейміз? Пропорцияны шешсек болғаны. Басқа еш теңестірудің қажеті жоқ. Пропорцияны шешу үшін мына 0,84-ті көбейтеміз. 44,8-ге бөлеміз. 0,896-ға бөлеміз. Так, X тең болады. 0,84 көбейтеміз. 44,8. Айтпақшы, X тең ғой. M плюс 2. Мына жерде x ді алып тастайын. X емес бұл жерде. M плюс 2 тең дейміз. Білеміз 0,896. Енді ары қарай жалғастырамыз. M плюс 2 тең болады. Бізде мынау мен мынау қысқарады. Мынауымыз 1, мынауымыз 2, бірақ та так, 2 орын 0,02 болуы мүмкін. Осылай болады деп ойлаймын. Енді 0,84-ті 0,02-ке бөлетін болсақ, бізде 42 шығады, иә? 42 шығады. Жақсы. Енді ме тең болады. 42 азайтамыз. Мына 2 теңдіктің оң жағын өткізсе, минус болып түседі. Сол кезде азайтамыз 2 тең 40. Сонымен 40-қа тең болатын, 40-қа тең болатын қай метал? МР 40-қа тең болатын. Калций. Калций, жақсы. Дұрыс жауабы бізде Б жауабы. Балалар, енді бізде алда 15 минут уақыт бар бізде. 15 минут уақытта мен 50-ші есептен 100-ші есепке дейін есептерді қалай шығаруға болатынын түсіндіріп кетейін, иә? Жақсы, ендіше қазір 50-ші. Өздерің көріп отырғандай, мына жерде тақырып мынадай екен. Тақырып мынадай. Әрекеттесуші заттардың біреуі артық болған жағдайға есептер шығару керекпіз. Так, әрекеттесуші заттардың біреуі артық мөлшерде берілген жағдайға. Енді балалар, жаңағы есептен қандай айырмашылығы бар екенін көрсетейін. Жаңағы есептерден. Мысалы, ол үшін 51-ші есепті көрейік. 28 грамм темірді, 32 грамм күкіртпен қосқанда дейді. Бағана бізде бір ғана масса берілген, мысалы, мына үстіне қарайық. Мысалы, 50-ші есепте мысалы 44,8 бір ғана мәлімет беріледі. Біреу ғана. Ал 51-ші есептен бастап біреу, екеу. Екі түрлі мәлімет беріледі бізге. Берілгені екеу болады. Енді бұл аздық қиындық тудырады. Енді соны қалай шығару керектігін көрсетемін, иә? Енді біз бірінші, ең бірінші алгоритм бойынша бірінші бізде химиялық реакция теңдеуін құру керекпіз, иә?
Al eresetin gen kuramız. Temirde kükürt ben. Temir plus kükürt. Ten ferum S. Şimdi 28 gram temirden üstüne koyalımız. 28 gram. 32 kükürt. Oy 28 gram temir. Ya 32 gram kükürt ben. 32 kükürtten üstüne koyalımız. Şimdi tüzülgen temir sulfidin masası. Mınanıkı x gram. Tüzülgen zat kanşa gram deyip duruyor ya. Şimdi şey ballar. Mına jerde astına MR'lerin jazıp alamız. Tura bağınağıdı. Temir bizde 56. Kükürt bizde 32. Şimdi osı jerde bizde sırak tuğundaydı. Mınan MR 88. Biz proporsiyanı mına kükürtpen kuramız ba? Joğalde ferumpen kuramız ba? Sonu şeşip alu üçin, sol sıraktan jawabın şeşip alu üçin, biz mına ekeuin salıstıramız. Temirdin zat mölçeri köp ba? Joq, kükürttin zat mölçeri köp ba? Onu bilu üçin mına 28-di, mına 28-di 56-ğa bölemiz. 28-di 56-ğa bölsek 0.5. 32-ni 32-ge bölemiz. Qanşa? 1. Endişe salıstıramız ekeuin nesin üstün astına bölüp. Енді салыстырамыз қайсысы үлкен екенін табамыз е. Бізден бір үлкен болады. 0.5 кіші бір үлкен. Олай болса біз қайсысын таңдап аламыз? Кішісін таңдап аламыз. Мына үлкенді сызып тастаймыз, кішісін таңдап аламыз. Жақсы. Енді пропорцияны демек ферммен құрамыз деген сөз. X тең болады. X тең болады. Мен басқа бір түспен жазайын. X тең болады. Mına 28-di köbeytemiz, mına 88-ge. 28 köbeytemiz, 88 bölemiz. Mına jerdegi 56-ğa bölemiz. 56-ğa. Bağanağıday tura. Mına jer 1, mına jer mına jer 2. 88-di 2-ge bölgen bolsaq 44. Demek, dürüst jawap bizde 44 gram. S jawabı dürüst boladı. Түсінікті ма балалар? Егер бір есеп мүмкін аз болатын шығар, екінші тағы бір есеп шығарып көрсетейін. Егер ол 54 есепті көрейік, ол моль болса не болады деген сияқты сұрақтар болуы мүмкін сендерде. Сол үшін біз мүмкін литр болса қалай болады деген сияқты сұрақтар болуы да мүмкін тағы да. Так. Мынау 56-ны көре берейікші, е? 56-ны көрейік. 56-шы есеп литр болса. Калий гидроксиді, калий OH плюс хлор суды деген әрекет еткенде, жоқ, мына өте қарапайым есеп екен негізі. Біраз 10 грамм суды, 10 грамм от деген әрекет еткенде. Біз осыны көрейікші, алдында кәлкен көрейікші. Қайсы? 70? 70-ді. Жақсы, 70-ші есеге. 70-ші есепке қараймыз. Так, сөйлегенден кейін микрофонды өшіріп тастаймыз. Евдиаметрде 2 литр сутегі мен 6 миллилитр оттегінің қоспасын дейді. Ендеше сутегі плюс оттегі тең H2O. Теңістірсек, мына жерде 2, мына жерде 2 болады. 2 миллилитр сутегі 2 миллилитр. 6 миллилитр оттегі 6 миллилитр. Қопарылыс жасады. Қопарылыстан кейінгі қалған газ және оның көлемі. Қопарылыстан кейін қандай газ қалды дейді. Енді балалар, мына есеп бағанағы біз айтқан есепке ұқсамайды. Неге ұқсамайды? Себебі бізге қопарылыстан кейінгі заттың көлемі деп тұрған жоқ. Қопарылыстан кейінгі қалған газ тұр. Қопарылыстан кейінгі қалған газ. Қопарылыстан кейін бізде мына екеуінің біреуі асып қалады деп тұр. Оттегі асып қалды ма, жоқ әлде сутегі асып қалды ма деп тұр ғой. Өйткені сутегі мен оттегінің біреуі артық берілді, иә. Енді осының қайсысының артық берілгенін білу үшін біз былай істейміз. Мынаның коэффициенттеріне негізделеміз. Мынаның алдында 1 деген коэффициент бар оттегінің, сутегінің алдында 2 деген коэффициент бар деп есептейміз да. Сол коэффициенттердің астына жазамыз 2-ні, мынаның астына 1-ді жазамыз. Енді бөлмейміз, бағанағы сияқты бөлмейміз, азайтамыз. 2-ден 2-ні азайтамыз, 0 қалады. 6-дан 1-ді азайтамыз, 5 қалады. Так, жаңағы бағанағы есепке ұқсамайтын жері осы. Себебі біз түзілген затты анықтап жатқан жоқпыз. Асып қалған затты анықтап жатырмыз, иә? Асып қалған затты. Ендеше бізде
мынау оттың су тек толық жұмсалды. Нөл шықты деген сөз ол толық жұмсалды деген сөз. Ал 5 шықты деген сөз оның 5 литрі асып қалды деген сөз. Енді оны біз тағы да бір дәлелдеп көрейік. Мысалы H2 плюс O2 тең 2H2O. Қарандаш, мына жерде мынадан 2 литр әрекет істеген кезде мынадан 1 литр әрекет істеді. Өйткені алдында 2 деген коэффициент болды, 1 деген коэффициент. Мынау жалпы 6 литр болатын. Сол 6-дан біреу әрекеттесті, 5-е басып қалды деген сөз ғой. Соны мен енді біз ары қарай қайсы газы асып қалған екенін тауып алдық, иә? Не асып қалды? Оттек асып қалды. Ол қанша литр асып қалды? 5 литр асып қалды. 5 миллилитр асып қалды. Сонымен дұрыс жауабы бізде Е жауабы болады. Оттек 5 миллилитр асып қалды дейміз. Жақсы балалар, енді мынау енді просто тақырыпқа сәл сәйкес келмейді, бірақ та бұл есеп үшін бөлек тақырып ашу тағы да ыңғайсыз, сол себепті кіргізген болатын, иә, жақындайтын болғаннан кейін. Енді жаңа бір оқушы айтты, 50-нешін жесек, қай есеп тағы? 54-ті. Жақсы, 54. 54-ті көрейік. Міне, иә. 4 моль, осы жолы бізде моль берілді. Моль берілсе қалай болады екен, соны көрейік. Так, 54-ке қараймыз. 4 моль барий гидроксиді. Мына жерге жазайын. Айта қой. Жаза берші, иә, мен дауысым жақсы естілмей тұр. Жазсам оқимын, иә, жаза бер. Көрім. Жақсы, енді қазір біз 54-ші есепті шығарамыз. 4 моль барий гидроксиді. Барий OH2 азот қышқылымен HNO3 пен әрекеттеседі. Сол кезде бізде барий NO3-2 плюс H2O. H2O шығады. Теңестіреміз. Мына жерде 2, мына жерде 2. Теңесті деп ойлаймын. Ары қарай 4 моль барий гидроксидін үстіне қоямыз. 4 моль. 3 моль азот қышқылы. Мынаған 3 моль. Енді балалар, бізден сұрап тұр, барий гидроксидінің зат мөлшерін сұрап тұр. Мынаның X моль. Екіз моль. Енді біз бағанағы массадан айырмашылығы мынау. Мына жерде моль беріліп тұр. Моль берілсе, бағанадан айтқанбыз, моль берілсе коэффициент қойылады. Коэффициент бұның бір ғой, бір қойылады. Мынанікі 3 моль, енді бұның алдындағы коэффициенті 2 қойылады. Бағана біз мысалы мл-лерін қойғанбыз, ол кезде мына жерде грамм болған. Енді коэффициент қоямыз, себебі ол жерде моль. 4-ті 1-ге бөлеміз. 4. 3-ті 2-ге бөлеміз. 1.5. Ендеше 4 үлкен ба, 1.5 үлкен ба? Әрине, 4 үлкен. Сол себепті біз мынаны үлкен деп санаймыз дағы. Мына жағын алып тастаймыз. Так, қазір. Сонымен біз қазір мынаны алып тастаймыз, мына жағымен есептейміз. Мынаның MR-ын, мойын тауып аламыз. 1. Енді X тең болады. Мына 3-ті көбейтеміз 1-ге, бөлеміз 2-ге. 3 көбейтеміз 1, бөлеміз 2. Тең 1.5 моль. Не шығады? Барий NO3-2. Дұрыс жауабы, сонымен 54-ші есепте 1.5 деген жауап шығады. Жақсы. Енді так, соңына қарай тағы да қандай қиын есептер бар екен, көрейін. Сендер сұрақтарың болса жаза беріңдер, мен оқимын, міндетті түрде оқимын. Так. Ары қарай. Жаңа 70-ті шығардық. Енді содан кейін мынадай есептер бар балалар. Мынау 86-ші есепте реакция теңдеуін жазудан шатасып болу керекпіз, иә? Бұл мына есепті әдейі көрсетіп отырмын, себебі біз балалар ойлайды, мыс қалай ол концентрлі азот қышқылымен әрекеттесіп тұр? Мыс деген ол қышқылымен әрекеттеспейді ғой, ол белсенділігі төмен ғой деп ойлаймыз. Жоқ, азот қышқылы бізде барлық металдармен әрекеттеседі. Иә? Барлық металдармен. Сол себепті осы қалай әрекеттесетінін мен жазып кетейін, иә. Мыс HNO3-пен әрекеттеседі.
Сол кезде оқушылар айтады, купур мен ожек плюс ашек дейді. Жоқ, ешқашан жағы купурымнан ашекі бөлінбейді, судегі бөлінбейді. Ашен ожтен судегі бөлінбейді. Купурым NO3 2 плюс NO2 плюс H2 O түзіледі. Осындай үш зат түзіледі, е? Так. Мен қазір не жазыңдар оқып көрейін, е? 75, 75, 93, 91 дейді. Жақсы. Осы себепті қазір көремін, е? Так, енді ары қарай шығарыласыңдар деп ойлаймын. Теңестіріп берейін, содан кейін өздерің шығарасыңдар, е? Так, мына жерде 4 болса, мына жерде 2 болса, так, 4 сутегі, мына жерде 2 деп есептесек, теңесетін шығар, теңесті қой деп ойлаймын. 6.4 грамм мыс, 6.4 мына жерге қоясыңдар, 120 грамм концентрлі 120 мына жерге қоясыңдар, түзілетін газ мынау NO2 болады, X литр болады. Ал енді мына жерде 44.8 болады, себебі 2-ден коэффициент бар. Мына жерде 4 көбейтілген 63, мына жерде 64 болады. Жақсы, өздеріңіз есептейсіңдер енді. Мынадан 0.1 деген сияқты мынадай. Енді қазір жаңағы айтқан есептеріңізді шығарып көрсетейін. 74 тағы да бір қарап шығайыншы. 75, 93, 91. Жақсы. 75-ке көшеміз. 75. 21.2 грамм натрий карбонатына 4.9 грамм күкірт қышқылы бар етіндің құйғанда. Ендеше натрий карбонаты натрий 2 СО3 плюс күкірт қышқылы H2SO4 тең натрий 2 СО4 натрий 2 СО4 плюс H2O СО2 СО2 плюс H2O. Енді H2O, е? Енді теңестіреміз. Натрий 2 теңесіп тұр. СО4, H2O барлығы теңесіп тұр деп ойлаймын. Так, 21.2 грамм натрий карбонаты. 21.2 ал 44.9 грамм күкірт қышқылы. 4.9 грамм. Түзілген газдың салмағын көлемін және зат мөлшерін. Мынаның бірінші x грамм деп аламыз. Екінші бізде көлемін дейді x литр деп аламыз. Үшінші x моль деп аламыз. Демек үш есеп шығарып отырмыз бұл жерде. Ең бірінші грамм алатын болсақ, так. Ең бірінші грамм бойынша есептейтін болсақ, мына жерде 44 болады. Ал мына жерде MR 106, мына жерде 98, 94.9-0.05. Ал 21.2-ні 106-ға бөлсек қанша шығады? Табасыңдар, енді так, былай істейін. Соның біреуін сіз тастайсыңдар. Бірінші x грамм табасыңдар, мынау x1 деп қояйық. x1 тең деп, мынадай грамм деп жазасыңдар. x2 тең дейсіңдер де, сосын x2-міз мына болады. Мынадай литр деп жазамыз, сосын x3 дейміз де, мынадай моль деп жазамыз. Ал грамм болған кезде 44 болды, ал литр болған кезде 22.4 қойылады, ал моль болған кезде 1 қойылады. Кезек-кезегімен осы үш түрлі санды қоясыңдар арасында, иә? Жақсы, түсінікті деп ойлаймын. Ендеше балалар, әрі қарай жаңа 91-92-лерді көрсетіп кетейін, иә? Осыны скрин жасап алсаңдар, әрі қарай енді өздерің шығара алады деп ойлаймын. Барлығын өзім шығарып беру міндетті емес, сендер өздеріңде жұмыс істеулерің керексіңдер, иә? Сол үшін. Так, 91. Калий перминганаты ыдырағанда, демек калий Маргенс О4 ыдырайды. Калий 2 Маргенс О4 плюс О2 плюс Маргенс О2. Маргенс О2. Осылай ыдырайды. Теңестірсек, мына жерге 2 болады. Түзілген сутекпен әрекеттескенде түзілген газ бізде оттегі. Оларға сутекпен әрекеттесек тең H2O. Теңестірер болсақ, мына жерде 2 болады, мына жерде 2 болады. Екі реакцияның болады. 31.6 грамм калий перминганат. 31.6 мына жерге қоямыз. Мынауымыз 122 2 так 128 316, иә. 0.2 мол сутекпен әрекет. Так, ыдырағанда түзілген газды. Так, түзілген газымыз X
mollik necede 1 watt yine x tamız x tim bu adı 31 bütün 6 kubik yemiz 1 bölümümüz 3.